Ladies and gentlemen, welcome back again. And now we begin the panel discussion. Ханымдар мен мырзалар, қайта қош келдіңіздер. Енді біз қазір сарапшылық талқылауды бастаймыз. Яғни осы күрделі ортада инвесторларды қолдау. Осы Ривки, доктор Ривки, Индонезиядан. Ол ұлттық кеңес мүшесі болып табылады. Және ол Индонезиядағы кейбір университеттерде дәрістер оқиды. Сонымен қатар осындай беделді журналдарда мақалалар жариялайды. Енді доктор Ривкиді шақыруға рұқсат етіңіздер және сарапшылық талқылауымыз бастайық. Әлібек мырза, көп рахмет. Ханымдар мен мырзалар, осы соңғы сессия модератор болу мен үшін үлкен құрмет. Әлібек мырза айтып өткендей, қазір біз инвесторларды күрделі әлемдік ортада қорғау мәселелерін қарастыратын боламыз. Бізде үш баяндамашы болады, үш сарапшы. Ол Питер Кейси мырза алдыңғы сессияларда сөз сөйлеген, сонымен қатар бұл жерде Ахберхан қатысып отыр. Және Нұрайзат Шикахмат жұмысты бастамас бұрын. Бұл жерде кімді сарапшылар ретінде шақырдық, солар таныстырғым келеді. Питер Кейси Дубай комитетінің мүшесі, сонымен қатар әкімшіліктегі консультативті кеңесші болып табылады және басқа серіктестермен ынтымақтастықта, яғни FSB мен серіктесте жұмыстар жасады. Келесі ол Ахберхан. Мен сіздің есімдеріңізді дұрыс айтып отырмын деп үміттенемін. Егер қателессем, белгі беріңіздер. Ахберхан мырза 23 жылдан астам жұмыс жасау тәжірибесі бар. 2009 жылдан бастап активтерді басқару департаментін басқарды әриде. Сонымен қатар 1 миллиардтан астам активтерге жауап береді жаһандық институттарда. Ол бұрын Deutsche Bank-ның директорларының бірі болды және көптеген жылдар бойы Еуропалық елдерінде жұмыс жасады. Яғни Лифечал әзірлеу бойынша қазіргі уақытта Ахберхан Хикмер Арифтің бас инвесторы болып табылады. Және үшінші біздегі баяндамашы Нұрайзат Шикахмат мырза Малайзиядан. Ол Малайзия комитетінің бас менеджері болып табылады. Сонымен қатар ол исламдық қаржыландыру аспектілері бойынша консультант қызметін атқарады. Осыған дейін корпоративтік қаржыландыруға байланысты болды және осы яғни сатып алу және қайта құрылымдау сұлбалары бойынша жұмыс жасаған, сонымен қатар әртүрлі осыған ұқсас іс шараларға қатысқан адам, жергілікті және халықаралық деңгейлерде қатысқан консультант және осы бізбен бірге қатысып отырған баяндамашылар осындай беделді сарапшылар болып табылады. Және талқылауды бастамас бұрын бізде 50 минут уақытымыз бар болғандықтан мен әрбір сарапшыға 10 минуттан уақыт бөле аламын. Яғни барлық бүгін яғни жауап іздеп отырған мәселелермен бөлісуге 10 минут уақыт беріледі. Қазір алдымен Нұрайзатты шақырғым келеді. Яғни ол бізбен, өйткені біз шамамен алғанда 2 жыл бойы уақытысы пандемия кезінде өмір сүріп келе жатырмыз. Яғни қаншалықты ол әсер етті және комиссия
яғни исламдық, Малайзиядағы исламдық қаржыландыру нарығын жақсарту үшін қандай әрекеттер жасады? Яғни кейбір елдердің осы пандемиядан шығу жоспарларын дайындап қойғандығын білемін. Соның ішінде исламдық қаржыландыруға да қатысты осы мәселелермен бөлісетіңіз. Яғни пандемиядан қандай шығу саясаттары сіздің еліңізде әзірленіп жатыр? Көп рахмет. Сәлеметсіздер ме? Мен алдымен ISVB-ді және ХКО-ны алғыс білдіргім келіп отыр. Осы шараға шақырғандар үшін мен үшін осы сарапшы әріптестермен жұмыс жасау үлкен мәртебе болып табады. Өкінішке орай осы онлайн режимде жұмыс жасауға мәжбүр болып отырмыз. Осыдан 2 жыл бұрын Астана қаласында болған. Маған қала өте ұнады. Енді қай уақытта келетімізді белгісіз әлі де. Бірақ Құдай қаласа осы жақын арада кездесетін шығармыз. Сіздің қойған сұрағыңызға қысқаша түрде жауап беруге тырысамын. Яғни осындай саяси ден қою осы кең болды деп айтуға болады. Сонымен қатар исламдық капитал нарығында қамтылды. Біздің реакцияларымыз негізгі 3 басымдыққа негізделді. Бірінші ол яғни дағдарыс кезінде жұмыс үзіліссіздігін және тұрақсыздығын қамтамасыз ету және бизнеске қатысты сонымен қатар нарық тұрақтылығын қамтамасыз ету болды. Сонымен қатар біз осындай реттеушілік қолдау көрсетіп отырдық. Яғни біршама қиын уақыт болды делдалдар үшін де, эмитенттер үшін де. Яғни осындай әдеттегі ортада жұмыс жасаған осындай бір маңызды осындай реттеушілік, осындай жеңілдіктер берілді. Яғни есептілікті беру мерзімдері ұлғайтылды және стейкхолдер компаниялармен жұмыс жүргізілді және делдалдар үшін де белгілі бір жеңілдіктерді қамтамасыз еттік. 2-басымдық ол нарықтың тұтастығын ұстап тұру және ашықтықты қамтамасыз ету болып табылады. Бұл нарықтың әр қарай жұмысын жалғастыру үшін және инвесторларды әр қарай қорғауы үшін жасалды. Сондай бағалау және осындай капиталдар нарығында тәуекелдерге талдау жүргізілді. Бірнеше мысалдар келтірейін. Инвестицияларды басқаруға қатысты. Яғни қазіргі кезде осы өтеу жүргізіліп жатқандығын білемін және бұл өтімділік үшін белгілі бір қауіп қатерлер тудырады және брокерлердің капиталдары кейде жеткіліксіз болып жатады. Сондықтан осы ашықтықты қамтамасыз ету үшін біз барлық күш жігерімізді корпоративтік басқару мәдениетін дамытуға жұмсадық. Сонымен қатар белгілі бір шаралар қолданылды осы инвесторлармен жұмыс жасалған кезде және осы қаражатты тарту схемалары әзірленді. Инвесторларды қорғау үшін осы тәуекелдердің көбін қамтуға тырыстық белгілі бір интервенциялар жасамас бұрын. Лицензияланбаған қызметтен басқа бірқатар қолдау шаралары қолданылды. Әсіресе осы ұжымдық инвестициялау схемаларын қолдау үшін команда құрылды және халықпен жұмыс жасау үшін топтар құрылды. Сонымен қатар осындай саналылықты арттыру бағдарламасын әзірледік. Осы бақылау тетіктерін қолдану арқылы біз жұмыс тұрақтылығын қамтамасыз ете алдық және капитал нарығын цифрландыруды кеңейту арқасында SOR-ды және SON схемаларын кеңейту үшін көп жетістіктерге қол жеткізілді. Цифрлық
биржалық алмасуды жүргі, алмасуды қамтамасыз ету үшін жұмыс жүргізілді. Біз осы IPO-ға шығару бойынша талдау жүргізілді. Және жоспарлаушылар үшін де осындай талдау жүргізілді. Ипотекалық қорларды басқаруға қатысты да бірқатар жеңілдіктер қолданылды. Сонымен қатар ISRS жүйесін нығайтуды жалғастырдық. Бұл әлеуметтік қаржыландыруды ынталандыру үшін жасалды. Және жаңа осы капитал нарықтарына қолдау көрсету үшін жасалды. Сіздердің сұрақтарыңызға жауап бере отырып, исламды қаржыландыру нарығына қатысты жағдай біршама күрделі болды. Қазіргі уақытта Малайзияда пандемиядан әлі де толық қалыпқа келген жоқпыз. Әлі де осы фестің бақылауындамыз. Осы ауруға шалдыққан адамдар саны да көбейіп, көп болып отыр. Яғни осы пандемиядан кейін қалпына келтіру жөндегі ұлттық жоспар жарияланды. Және осы индикаторлар бойынша, осы бағдарламаны іске асыру индикаторлары бойынша біз қазіргі екінші кезеңдеміз. Ал жалпы бағдарлама бойынша 4 кезең көзделіп отыр. Дегенмен де белгілі бір басымдықтар біздер үшін маңызды екендігін айтып өткім келеді. Біз әлі де инвестицияларды тартуды жалғастырып, және инвестицияларға қол жетімділікті қамтамасыз етуіміз қажет. Жеке меншік, сонымен қатар мемлекеттік мұқтаждықтар үшін де. Біз инвесторлар үшін әртүрлі нұсқаларды қарастырып жатырмыз. Оның ішінде трастық қаржыландыру, сонымен қатар жеке меншік қаржыландыру мәселелерін де қарастырып жатырмыз. Екінші мәселе ол инновациялар және цифрландыру тұрғысынан бәсекеге қабілеттілік. Біздің құрылымдық мүмкіндіктерді ескере отырып жасалып жатыр. Және осы жұмыстың ауқымын кеңейтуді жалғастырып жатырмыз. Осы реттеушілердің бақылауды және қадағалауды жаса мүмкіндіктеріне қатысты, яғни өзіндік есеп беруді кеңейту үшін жұмыс жасап жатырмыз. Және аудиттерді жүргізіп, сапалы шешімдер қабылдау үшін жағдайлар жасалып жатыр. Әрине, әлбетте түсінікті, біз осындай ашықтықты қамтамасыз етуіміз қажет. Және корпоративті құжаттар қазіргі уақытта, яғни маңызды болып табылады. Және біз негізгі қағидаттарға, яғни әлеуметтік мәселелерге және қоршаған ортаны қорғау мәселелері қағидаттарына, біз сәйкес талаптарына сәйкес келуіміз қажет. Және де біз көп рахмет. Яғни осындай Малайзия үкіметі тарапынан осындай толық есеп жасалды. Одан көріп отырғанымыз, исламдық қаржыландыру тиімділігі Малайзияда әлі де жақсы жұмыс жасап жатқандығын көріп отырмыз. Пандемияға қарамастан және болашақта одан әрі жақсара түседі бұл жұмыс деп үміттенеміз. Доктор Норайзат, сізге көп рахмет. 20-шы жылы және биылғы жылы осыны талдау үшін және қандай ден қою шаралары қолданылғандығын қадағалау үшін белгілі бір зерттеу жүргізілгендігін көріп отырмыз. Яғни осы әртүрлі елдерде қалайша осы исламды қаржыландыруға қатысты да қандай шаралар қолданылды. Және сіз дұрыс айттыңыз, сіздің еліңізде және басқа да елдерде де осы шаралар қолданылып жатыр. Басқа елдерде белгілі бір транзакциялар тоқтату бойынша шаралар қолданып жатыр. Яғни пандемия кезеңінде кейбір елдер есептерді кейінірек беруге рұқсат етіп жатыр. Яғни бұл нарықтың сенімі жоғалтпау үшін аса ұзақ уақытқа созылып кетпеу керек. Яғни осындай жаһандық пандемия кезінде сонымен қатар осы жағдайларды ескере отырып, біз осындай
исламды қаржыландыру нарғы тарапынан осындай қиындықтар болады, болатындығын күтпеген, біз осы жөнде не айталасыз? Біріншіден, не нәрсе маңызды түрде талданды, біріншіде пандемия, яғни, әлі де осында жаһандық әсер ететін оқиға ретінде танылған кезде, яғни 20-шы жылдың наурыз айында, яғни осы капитал нарықтарында осындай әртүрлі осындай әрекеттер жасалды, оларға талдау жасалды. Осы әрекеттер активтердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету жасалды, және активтер неғұрлым қауіпсіз осындай орындарға ауыстырыла бастады. Яғни осы аса ірі үкіметтер өз қаржылық жүйелеріне осы өтімділікті орналастыра бастады, осындай үлкен ауқымды. Осы шаралар жөнінде естідік, осы капитал нарықтарын реттеушілер, сонымен қатар осындай нарықтарды, осындай заңды қаржыландыруды қамтамасыз етуге тырысты, бірақ өтімділіктің әсері осы орталық банктер тарапынан болды. Бұл нәтижесінде неге алып келді? Жалпы бұл осы қаржылық нарықтардың қалпына келуіне алып келді. Исламдық қаржыландыру нарықтарын осы дәстүрлі нарықтардан басқаша қарастырылып отырды. Оларға да осы нәрселер әсер етеді, бірақ оларда өздерінің жеке деректері болады. Осы исламдық қаржыландыру нарықтары үшін қалай әсер етті? Сукук жақсы еңсерді деп айтуға болады. Және осы 20-шы жылы сукук шығарылымы екінші орында болғандығын көріп отырмыз. Яғни 2019 жылға қарағанда сәл аздау болғандығын көрдік. Бірақ бұл ішінара үкіметтер өздері тап болған осы тапшылықты қаржыландыруға тырысқандығына байланысты болды. Яғни осы пандемия жағдайына ден қою шараларына байланысты болды. Сонымен қатар осы мұнайға деген төмен бағаларға байланысты болды. Ал сукукты шығару осындай қатал іске асырыла берді. Және осындай қысқа мерзімді сукуктарды шығару да осы олардың өтімділігін жақсарту үшін жақсы әсер етті деп айтуға болады. Тағы да келесіге назар аударуымыз қажет. Ол акциялар нарығының жұмысы, ол наурыз айынан кейін бірден қалпына келді деп айтуға болады. Акциялар тез өсе бастады. Яғни егер шариат бойынша глобал әрекеттерге қарайтын болсақ, исламдық индекс анағұрлым тез қалпына келгендігін байқауға болады. Олар негізінен осы қаржыны орналастыруға қатысты шариат қаражаттың басым бөлігі осы цифрлық технологияларға және денсаулық сақтау саласына қатысты. Олар осы жағдайды өте жақсы еңсерді. Менің ойымша бұл ненің арқасында жұмыс жасап жатыр. Мені осы шариат индексінің құрамы жақсы деп ойлаймын. Және де бұл исламдық қорлар секторын нығайтудың құралы болып табылмайтын шығар. Яғни осы қаражат күрт өсе бастады. Яғни осы акционерлік қаржыландырудың басым бөлігі жақсы факторға айналды. Және біз әлі де осы пандемиядан кейін қаншалықты жақсы қалпына келетінімізді әлі де білмейміз. Осы үкіметтер әлі де осы жүйеге осы өтімділікті енгізе береді деп болжанып отыр. Яғни осы қаржылық дағдарысты еңсеру үшін
дей тұрған мен осы жұмыстар, яғни бірте-бірте жүзеге асу тиіс екендігі түсінікті. Кейбір нарықтар біршама тез қалпына келетін болады. Дегенмен де осы экономикалар біршама зардап шекті. Кейбір экономикалар тез қалпына келгенімен осы қаражаттардың құны өте тез өсіп келе жатыр. Өйткен үкіметтер осы қаражатты салықтар арқылы, не болмаса басқа да тәсілдер арқылы тартуға мәжбір болып отыр. Яғни жаһандық өсу әрі қарай осы пандемияға дейінгі уақытта секілді өседі деп күте алмаймыз. Бірақ исламды қаржыландыру бұны жақсы еңсереді деп ойлаймыз. Тағы да бір маңызды сәтті айтып өткім келеді. Нұрайз айтқан секілді, яғни бұл исламды қаржыландырудың белгілі бір неғұрлым әлеуметтік жауапты салаларды дамытуға қосатын үлесі, және осы исламдық қаржы және әлеуметтік жауапты қаржылар бірлікте қалайша жұмыс жасайтындығы жөнінде айтып жатыр. Кейбір адамдар былай дейді, исламдық қаржыландыру үнемі әлеуметтік жауапты болады деп айтады, бірақ бұл даулы мәселе. Бұл исламдық қаржыландыру этикасы қалайша қалпына келуге көмектесе алады экономикалардың, яғни осы исламдық қаржыландырудың нақты құралдары осы қалайша қолдау көрсете алады. Барлық осы сұрақтарға жауаптарымыз бар деп әлі де айта алмаймын. Көп рахмет, Питер мырза, өте қызықты ақпаратпен сіз бөлістіңіз. Және мен сіздермен осы ФИСИ индикаторлармен бөліскім келеді. Яғни исламдық банктерге байланысты индикаторлар әлі де осы исламдық қаржыландыру біршама қатал түрде жүзеге асырылатындығын көрсетіп отыр. Егер Құдай қаласа, оптимистік тұрғыдан қарайтын болайық. Малайзиядағы жағдайды және жалпы әлемдегі жағдайды қарастырдық. Сонымен қатар нарық қатысушыларының пікірін білгім келеді. Ақбар хан мырза, осы келесі пандемияның әсерінен қалайша инвесторларды қорғауға болады, және екінші инвесторларды осы пандемияның әсерінде осы исламдық капитал нарықтарын әрі қарай қаржыландыру үшін қалайша біз оларға қолдау көрсете аламыз. Рахмет, мен Питер айтқан осы бір сөздермен келіскім келеді. Біз осы шариат бойынша инвестор бола отырып, біз осы жұмыс жасау, өзара әрекет жасау қағидаларын қалыптастырдық. Яғни бұл үнемі исламдық қаржыландыруға қатысты бола бермейді. Сондықтан бізде оларды қолдануға талпынамыз. Бұның өзі ислам инвесторлары үшін де ыңғайлы шығар. Тек қана исламдық қаржылыққа қатысты ғана емес, барлық жағдайда да жақсы инвестор болу қажет деп ойлаймын. Сонымен қатар сіз жаңа жақсы бір маңызды мәселені атап кеттіңіз, яғни инвесторларды қорғау мәселесінде инвесторлардың капиталына қатысты. Бұл жерде жаһандық нарықтағы жағдайды айтатын болсақ, бұл жерде депрессияға да түсуі мүмкін. Өйткені дағдарыстың мәселесі бар. Олар 2008-2009 жылдарды еске алатын болсақ, бұл жерде де дағдарыстық мәселесі болған болатын. Бірінші жаһандық дағдарыста бізге біздің қауіпсіздігіміз бен денсаулығымыз маңызды болған еді. Содан 12-13 жыл бұрын осы жаһандық қаржылық дағдарыс болған болатын. Ипотекалық қаржыландыру және жылжымайтын мүліктердің қаржыландыру дағдарысы болған.
бұл жерде нарық жақсы білген еді, қандай компаниялар жұмыс істей алады, қандай компания кері кетеді. Ал дәл сол сәтте біздердің жеке басымыздың қауіпсіздігі туралы ешкім толғандырған жоқ. Ол инвестор бола ма, әлде ол тәуекелді басқарушы бола ма, оның барлығы қауіпсіздікті қамтамасыз ету керек деп ойлаймын. Сондықтан басқа да дағдарыстармен сәйкестендірген кезде қауіпсіздік басты маңызды. Көп жағдайда олар өзінің активтеріне қарағанда өз денсаулықтары мен өз жақындарының денсаулығын ойлау маңыздырақ болған еді. Әрине, бұл үдеріс белгілі бір дәрежеде жалғасып келеді. Бұл жерде көп пікірталастарда жүрген болатын. Яғни бай елдер ең алдымен вакцинаны алады, кедей елдер кешеуілдеп алады деген сияқты. Сондықтан бұл жерде жекелік деңгейде де және инвестициялық деңгейде де кімнің басым екенін көруге болады. Бұл жерде вирустардың да жаңағы капитал нарығына әсері, денсаулық сақтау, әр елдің денсаулық сақтау саласына әсері туралы да байқауға болады. Бүгінгі біздің тақырыпқа келетін болсақ, былтырғы жылдың ақпан, наурыз айларында инвесторларға бағалау мәселесі көтерілді. Яғни бұл жерде бұл коллапс қаншалықты ұзақ уақыт жүреді және ол нарыққа, капиталға қаншалықты әсері болатын туралы да мәселе көтерілген. Яғни былтырғы жылдың ақпанынан басталды. Яғни бұл жерде сатылым өте белсенді түрде жүрді. Инвесторлар сатқысы келмей отырды да, бірақ ең соңына қарай сату керек болды. Яғни инвесторлар не істеу керек деген сұраққа бас қатырған болатын. Бұл жерде инвестордың тәжірибелері олардың өздеріне қарсы жұмыс істеді. Яғни олар тәжірибелі инвестор бола тұра. Ал 8-9 жылдардағы дағдарысты еске алатын болсақ, ол өзі бір тозақтың ұзақ мерзімді уақыты сияқты көрінген болатын. Яғни оның барлығын қарастырып және оның ең төменгі нүктесін табу керек болды және барлығын қалпына келтіруге қарай жұмыс істеген болатын. Ал енді 20 жылы жағдай ол мүлдем басқа болды. Өйткені бұл жерде үкімет өткізген шараларды сырт жақтан қарайтын болсақ, яғни бұл жерде ақшаны басып шығару мәселесі тұрғысынан қарайтын болсақ, олардың кейбір орталық банктер оны жүзеге асыра бастады. Ал 2008 жылы оны шығару үшін, жаңа 10,000 триллионды шығару үшін олар үлкен жұмыс болатын. Яғни оның барлығы қазіргі жағдайда ол бір 6 айдың көлемінде оны жүзеге асыруға мүмкін болды. Яғни сіздер көріп отырсыздар, дағдарыста осы капиталдың көп бөлігі нарық капиталындағы активтерге жұмсалды, яғни үйлердің құрылысын жасауға, жолдар салуға жұмсалды, және бұл жерде кейбір ауруханалар салынды, яғни оның барлығы мектептер салумен тағы басқа да сол сияқты инфрақұрылымдық объектілерге жұмсалған жоқ. Сондықтан 2008-2009 жылғы жағдаймен салыстырған кезде біз қазір капитал нарығындағы таңқалдырарлық жағдайды және қалпына келтірудегі таңқалдырарлық жағдайды көрдік. Және осы уақыттан әлсіз нарықтың деңгейі төмендегенін көрсеткен жоқ. Керісінше, бұл жерде тәжірибелі инвесторлар өздерінің жағдайдан қалай шығу керегін, нені сатып алу керегін және нені сату керегі туралы тәжірибелерін арттырды деп ойлаймын. Яғни инвесторлар үшін олар капиталын қалай қорғау керек болған кезде бұндай ақшаны сонда үлкен көлемде басып шығару мәселесі олар үшін үлкен мәселе болды. Оның барлығы өткен дағдарыстардан алынған сабақ болатын. Орталық банктер оның барлығы айтып отырды. Яғни белгілі бір шектеулерді ұмытайық та, яғни тәуелсіздік қарыздардың бәрін ұмыта тұрайық та, біз ақша басу туралы мәселелерді кейінірек ойланайық деген ұсыныстар тасталған болатын.
өткен жылмен салыстыратын болсақ, бізде қандай да бір сиқырлы шар болу керек еді. Яғни бұл жерде активтердің менеджерлерінің өздері, олар қаржы тартпады бұл жерге. Яғни бұның өзі керегар мәселені түсіндіреді, керегар дәлелдемен көрсетеді. Яғни бұл жерде тәуекелі жоғары активтердің қалпына келтіруіне қарай жұмыс істеу керек кезде стандарттардан шығуға тура келетін көрсетті. Осы қазіргі ағымдағы жағдаймен өткен жылғы жағдайдың арасындағы айырмашылықты, қарама-қайшылықты және тепе-теңдікті аңғаруға болады. Бұл жерде орталық банктің тәжірибесі өте зор рөл ойнады. Яғни олардың барлығы тұтынушылық шығыстарды ойлай келіп, олар мейрамханаға баруды тоқтатқан болса, олар оның барлығын үйге тапсырыс берді. Дүкенге бару керек болатын болса, оны да үйге тапсырыспенен немесе белгілі бір уақытта барып келуге күш жұмсады. Яғни олар тоқтап қалған жоқ. Яғни бұл деңгейде инвесторлар осы қозғалыстарды есепке алатын болса, олар осы жағдайынан ұтатынына көз жеткізді деп айтуға болады. Немесе клиенттердің ақшасымен дұрыс жұмыс істеуді 2020 жылы қалай жұмыс істеу керек деген мәселеге келетін болсақ, бұл жерде олар тұтынушылық тұрғыдан да және ID факторларды да қараған кезде оның бәрі жалғасып жатқанын көріп отырмыз. Бұның барлығы жаңағы сауда-саттыққа байланысты болады. Сіз сатып алушысыз ба, әлде сатушысыз ба? Яғни бұл біреуге жақсы болуы мүмкін, бұл біреуге кері әсерін беруі мүмкін. Бірақ бұл жерде инвесторлардың отары немесе ұтпасы мәселесі туындайды. Енді осы COVID пандемия жағдайы кезінде бұл жерде тауарлар мен қызметтерге жұмсалатын ақшалардың корзинкесі қаншалықты ұлғайды, оны қандай тауарларға жұмсаймыз, осы мәселелерде осы жерден көрініп отыр. Яғни өткен жылы құнды қағаздарға инвесторлар ақша салған болатын болса, кейбір трендтерді алып қарайтын болсақ, олар исламдық капиталдарда олар жалғасын тауып жатты деп айтуға болады. Мәселен, Сукуктың өзінің жеткізіп берушісіне қарайтын болсақ, ол ең ірі ислам компанияларының ішінде олар тек қана өз теңгерімінде Сукукқа ғана инвестиция сала алатын еді. Басқалармен салыстырған кезде бұл компаниялардың теңгерімі бүкіл дүние жүзі бойынша біршама жаймен деп өсіп отырды. Яғни олар жұмыс істеп отырған елдерде ол тезірек өсті деп айтуға болады. Яғни халқы қай жерде көп болатын болса, оның депозиті де көп болады. Яғни Сукукқа салған инвестиция салудың ол өсуі де бар, кемуі де бар. Сондықтан бұл жерде дәл сол айтқан темппен, қарқынды темппен оларда сұққа салған инвесторларда өскен жоқ. Сондықтан оларда ұзақ мерзімді мүліктерге инвестиция салды. Сондықтан бұл жерде сұққтың жағдайында да осы жаһандық стресті есепке алу керек деп ойлаймын. Өйткені қайта сатуға болатын болса, оның сатып алушылары да бар. Яғни олардың барлығы құрылымдық жетіспеушіліктерге сәйкес қайта сатылымға шығарса, оның сатып алушылары да болады. Яғни белгілі бір деңгейде олардың тиімділігі жеткіліксіз болғанын көрсетіп отыр. Яғни активтер бірнеше есеге төмендеп кетті. Яғни соған қарамастан ол жерде ол өсіп жатыр. Мысалы, Персі бұғазына қарайтын болсақ, олардың табыстылық кірісінің қолжетімділігі қанша деп айтатын болсақ, ол жерде түзетілген кредиттік рейтингтегі өлшемі көруге болады. Көп жағдайда бұл жерде страндар, елдер бар, жаңағы суверен, тәуелсіз елдер деңгейі жоғары. Мысалы, екі есе минус рейтинг көрсеткіштері бар, және одан жоғарыда есе көрсеткіштері бар. Мысалы, кірістілігі Еуропа елдері немесе ақш елдерін алатын болатын болсақ, олардың да рейтингтері осыған сәйкес келеді, ұқсас келеді. Және біздің өңіріміздегі сияқты табыс көзін ала алмады оларда. Сондықтан ал біздің өңірде біз осы нарықтағы өте төменгі пайызда біз ұлттық деп айта аламын. Жаңа Питер айтып кеткендей,
шариатқа шәкес келетін индекстер ол жерде Малайзияны жағдайды жақсы нәтижелер көрсетіп отыр. Дәстүрлі индексте ол көп жағдайда орын алып жатыр. Өйткені банктердің көп бөлігінде ол қорларды кемшіліктері болады. Ал исламдық банктің қауіпсіздігін жоғары деңгейін ескере отырып, бұл жерде оның құрылымын ескере отырып, оның қамтамасыз ету деңгейін жоғарылығын ескеретін болсақ, оның барлығы соңғы нәтижеде өте жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Мәселен, өзінің теңгеріміндегі кредиттерге қатысты айтатын болсақ, олар өте жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Сондықтан осыған ұқсайтын корзинкені айтатын болсақ, Малайзияда, Саудария, Катарда, тағы басқа исламдық елдердегі исламдық банктардың нәтижелері де жақсы деп айтуға болады. Олардың индекс үлестерін айтатын болсақ, олардың индекстерді жақсы нәтиже көрсете алды. Тағы бір қызықты жайтты айтатын болсам, осы дағдарыс кезінде, ол дағдарыс кезінде ислам тәсілі, жаңағы конвестиция жасаудағы ислам тәсілі, ол соңғы нәтижеде өте жақсы көрсеткіш көрсетіп отыр. Яғни шариатқа сәйкес компанияларда, тәуекелдерде жақсы көрсеткіш көрсетті. Көп рахмет сізге, Акбер, сізге көп рахмет. Өте жеті ақпарат бердіңіз. Біз сіздермен бірінші сессияны аяқтадық деп ойлаймын. Бұл өте ақпаратқа толы сессия болды. Бұл жерде екі қатысушылардан екі сұрақ туындады. Рұқсат болса айтайын. Бірінші сұрақ Харизат Мырзаға. Ол цифрлық инклюзивтің бағдарламалары туралы айтсаңыз, және оның барлығы ислам капитал нарығында қалай қолданылады? Осы сұраққа сізге жауап беру үшін 1-2 минут беріледі, Зайт Мырза. Сұрақ қойғандарыңызға көп рахмет. Мен цифрлық инклюзив туралы айтатын кезде, біз ең алдымен инвесторлардың қол жетімділігі туралы айтар едім. Себебі бізде бірнеше менеджерлік инвесторлар бар, яғни олардың барлық өнімді цифрлық форматта ұсынады. Одан басқа тіркелген операторлар бар, жаңағы өнімді ұсынатын. Қаржыландыру, B2B инвесторлары бар. Бұның барлығын алғанда кейбірі бұл цифрлық бастамашылықтардан тыс цифрлық кәсіби биржалары бар, шетелдік инвестицияларға. Сонымен қатар біз бастапқы ұсыныстары бар инклюзивті құрғалы жатырмыз, және соны ұсынғалы жатырмыз. Сонымен қатар біз капитал нарығында оны жүзеге асыруға талпынамыз. Наразият, көп рахмет сізге, түсінікті. Біз барлығымыз юрисдикцияны білеміз. Қазіргі кезде ол цифрлық жағдайында ол өзінің деңгейін күшейтіп жатыр. Питерге сұрақ қойып отыр. Қысқа мерзімде сукуктың қаншалықты тұрақты құрылым екенін айтуға болады. Қысқа мерзімді сукукқа келетін болсақ, мен көзқарасым бойынша бұл жерде ерекше функциялары бар. Ол ұзақ мерзімді сукук пен қысқа мерзімді сукуктың айырмашылығы мынада. Негізінен алғанда оны басқару құралдарының жоқтығын айтуға болады, яғни ислам банктерінің ішіндегі банктермен салыстырғанда олар көп жағдайда қазынашылық облигациялар менен байланысты, басқа құралдармен салыстырғанда олар қазынашылық құралдарға көбірек байланысты деп айтар едім. Бір қадам артқа жасай отырып, мен оны былай жауап берейін. Мәселен, банктер сондай сукук үшін беріп отырды, яғни жаңа ислам банктеріндегі сукуктарға. Бұлардың ішіндегі өзгерген, соңғы бірнеше жылдарда өзгерген жайы ол жойылу коэффициенттерін енгізу болды. Яғни олардың талаптары жоғары белсенді активтердің жойылуын талап етеді. Бұл жердегі негізгі аспектілер олар біліктілігі жоғары болды. Және оны тәжірибеде айтатын болсақ, ол осы
кейбір орталық банктер, банклер осындай келісімшарттардың негізінде олар центр Бахрайнның орталық банкі белгілі бір келісімшарттардың негізінде өзінің қысқа мерзімді облигацияларын шығару үшін қолданды. Ал қазір көп жағдайда назарды олар теңгерімді сатылмай саудаға түспейтін келісімшарттарға аударып отыр. Яғни қандай да бір жеңіл жолдармен жұмыс істейтін келісімшарттарға, олар аджары келісімшарттары деп айтуға болады. Біз оны Бахрейннің орталық банкінен көрген болатынбыз. Бұдан бөлек те басқа мүмкіндіктер бар. Былайша айтқан кезде осы жерде қысқа мерзімді инвестициялар үшін олар басқа келісімшарттарды қолдануға болады. Оның ол емесе ол қысқа мерзімдіге сәл ғана сәйкес келеді. Сондықтан менің ойымша, егер қысқа мерзімді нарыққа шығатын болсақ, онда оны ижара келісім шартынан бастаған жеңілірек болады деп айтар едім. Сонымен қатар активтердің құралдарын қолдануға болады, шариатқа сәйкес келетін активтерді. Сұрақ мынадай, бұны жасаған дұрыс па, дұрыс па, немесе бұны жасау керек па деген сұрақ туындайды. Яғни бұл жерде ислам қаржы юрисдикцияларында оны қолданғанда бізде құралдардың әлсіздігінің ішінен осыны көрер едік. Сонда бұл сукукта қысқа мерзімді сукукқа бұл жақсы үлкен көмек болар еді деп айтар едім. Шын мәнінде біз оған сұраныстың белгілі бір деңгейде бар екенін көріп отырмыз ислам банктеріне қатарында. Яғни бұл Дакафу компанияларының Дакафу компаниялары белгілі бір деңгейде олар қысқа мерзімді инвестицияларды көп жағдайда талап ете бермейді. Олардың айырмашылығын айтатын болсақ, әрине ислам банктерінің ислам қаржы қорлары олар көп жағдайда сол құралдарды сатып алады деп айтар едім. Қаншалықты қол жетімді болса, соны сатып алар деп айтар едім. Көп рахмет, Питер, сізге. Мен өз тарапымнан бірнеше сөз қосып кетейін деп едім. Питер мырзаның айтуына қарағанда, біз қазір жою құралдары бойынша белгілі бір стандарттар жасап отырмыз. Яғни ол қысқа мерзімді іште мерзімде жойылатын туралы. Яғни бұндай стандарттардың болуы индустрияның іс-қимылына белгілі бір жақсы жағдайлар жасайды деп айтар едім. Біздің сессиямыздың уақыты бітеді қазір бірнеше минуттан кейін. Мен сағатыма қарап оны белгілеп біліп отырмын. Сондықтан уақыттың айырмашылығын көріп отырмын. Бізде 7 минуттай шамамен уақыт қалды. Акбердің комментарийларына қатысты мынандай сұрақ бар екен. Пандемия. If you can share your thought, please. Там қаржылары және сіздің компанияңызда олар дамыды ма, жоқ па пандемия кезінде? Акбер хан мырза, сізге. Әрине, бұл өте қызықты сұрақ екен. Біз ислам банкіміз. Біз ислам активтерінің менеджерлеріміз. Яғни біз ислам банкіне тәніміз, банкіне жатамыз. Біз әрине шариаттың талаптарына сәйкес жұмыс істейміз. Біз әрі қарайда жұмыс істеп жатқан жұмысымыз жалғастырып жатырмыз. Яғни ислам қаржы ұйымдарымен жұмыс істейміз. Ол пандемия бола ма, әлде пандемиядан тыс жағдайлар бола ма, ол бізге әсер етпейді. Өйткені банклер бізде белгілі бір жағдайда өздерінің табысына қол жеткізді. Яғни кепілдік жағдайда да дәстүрлік банктермен салыстырғанда өздерінің табысын алды. Катардағы банктерге келетін болсақ, онда бұл жерде Катардағы ірі банктердің бірі, яғни банк секторының көзқарасы бойынша ол немесе ислам банкі болу керек, немесе ол дәстүрлі банк болу керек. Яғни бұлай деп бөлуге себеп не дегенде, бірнеше жыл бұрын ислам терезесіне қатысқан, ислам терезесі бойынша бұл жерде тек қана ислам банкі болу керек, немесе тек қана дәстүрлі банк болу керек деген ұсыныс айтылған болатын. Ал енді ислам банк секторы өзінің өсу деңгейін төмендеткен жоқ. Яғни олар дәстүрлі банк секторіне қарағанда әлдеқайда алға өрлеп кетті. Және соңғы 5-7 жылда және 18 жылда ол төмендеген жоқ. Мемлекеттік мұнай компаниясы жақында облигациялар шығарды. Олар 12 миллиард долларға облигациялар шығарған болатын.
Бұл жерде ешқандай да бір ислам құнды қағаздарын шығаруға қызығушылықтары болған жоқ. Яғни сукукты айтатын болсақ, ол жерде олар қарыздарынан құтылған болатын, ал мемлекеттік эмиссиялары бар банктер, олар қарапайым облигациялар шығарды. Яғни ол жерде қайта қол қоюменен шығарды. Ал Сауд мұнай компаниясын мен салыстырғанда РМК-да олар өздерінің эмиссиясын жасады бұлтыр. Яғни оның барлығы сол сукук арқылы 600 миллиардқа жасап шығарды. Енді бұл жердегі прокатор туралы айтатын болсақ, олар жеке секторларға, Катардағы жеке секторларды айтатын болсақ, онда ол ислам бизнесінде тәуелсіз мемлекеттер, тәуелсіз мемлекеттік секторлар, олар олар сұранысқа азырақ ие, басқа елдермен салыстырғанда, өткенде өңірдегі басқа банктер олардың көрсеткен нәтижелері өте жоғары болған. Өткені 9 жыл бұрын олар оны өз инвестицияларында орналастырған еді. Ал енді мемлекеттік тәуелсіз деңгейде бұндай үлкен көлемде ремиссия сукукта болған жоқ. Және жеке сектор бұл жерде өте белсенді жұмыс істеп отырғанын айтқым келеді. Көп рахмет, Акберхан. Бізде 3 минут уақытымыз қалды. Акберхан, мүмкін сіз өз ойыңызбен қысқаша бөлісетін шығарсыз. Мына жерде бір сұрақ бар. Шариат бойынша деривативтер рұқсат етілмейді деген ескертпе бар. Яғни исламтанушы ғалымдар оған рұқсат етпейді, яғни алыпсатарлықпен айналысуға жол бермейді. Яғни ислам капиталында оған жол жоқ деп айтады. Ислам инвестициясында қазіргі кезде табыс мол деп айта аласыз ба? Иә, өте қызықты сұрақ екен шын мәнінде. Әрине, қысқаша жауап беруге тырысамын. Иә, бұл қысқа сұрақ, бірақ үлкен жауап болатын сияқты. Енді барынша қысқаша айтуға тырысайын. Біріншіден, бұл деривативті қолдағандар да болды. Яғни ислам банкінде шариатқа сәйкес келетін құрылымдар да бар. Яғни келісім шарттарда белгілі бір тәсілдерменен бұл активтердің менеджерлері ретінде оны жасай алды. Ал бізде онымен айналыспаймыз. Бірақ кейбір банктер бұл схеманы қолданады. Сіздің қойған сұрағыңыздың бірінші бөлігі қаншалықты қолданады қолданбайды, юрисдикцияға сәйкес келетін келмейтін мен айта алмаймын. Енді шариаттың талаптарына сәйкес келетін айтатын болсақ, бұл жерде оған белгілі бір деңгейде белгілі тақырыпта үлкен сессия арнауға болады. Ол жерден сіз жақсы табыс ала алмайсыз, өйткені ол жерде лебриджтің тәуелділігі өте жоғары. Бұл жерде ислам қаржылық жағдайында да деривативті қолданбайды. Оның барлығы шариатқа сәйкес келмейді. Яғни ол жерде кейбір құнды қағаздар, ол біздің өңірде алатын болсақ, және кейбір құнды қағаздардың барлығының көрсеткіштері, табыс әкелетін көрсеткіштері өте жоғары. Яғни олардың екі түрлі мәні бар. Көрсеткіштермен салыстырған кезде оның барлығы нарықта қолданылады деп айта алмаймын. Ал кейбір құралдары да бар, жоғары табыс әкелетін. Енді деривативтер бұл бір ғана тәсіл емес, көп табыс әкелетін. Яғни бұл жерде онсыз да көп жоғары табысқа қол жеткізуге болады. Жауабыңыз өте түсінікті болды. Енді осымен біз өзіміздің сессиямызды аяқтаймыз деп ойлаймын. Әрине, бұл мәселені талқылауға әлі де уақыт болар еді. Жақсы спикерлеріміз болды үшеуі де. Енді спикерлер, сіздерге көп рахмет. Енді осы жерден біз үш негізгі қорытындыны жасай кетейік. Бүгінгі таңда ислам нарығы, құнды қағаздар ислам нарығы шын мәнінде жақсы өсе береді деп ойлаймын. Пандемияға қарамай, ағымдағы пандемияға қарамай да ол өсіп жатырғанын біз көріп жатырмыз. Яғни бұл жерде нарықты өзіне сенімділігін көрсетіп отыр. Яғни инвесторларды қорғауда олар жақсы қамтамасыз етілгенін көріп отырмыз. Сонымен қатар біз шын мәнінде оптимистік көзқараспен болашақта ислам капитал нарығындағы жұмысты жоғары деңгейде көреміз деп ойлаймын. Және бұл жерде біз сұрақ жауапты жүргізе аламыз. Бұл жерде кейбір ойыншылар
қатысқан болатын. Осы ислам қаржы саласы бойынша және олар сонда қойылған сұрақтарға жауап берді. Яғни олар қандай да бір мәселелерді ислам капитал нарығында қандай да бір мәселелерді күтеміз деп ойламайды. Сондықтан олар өзіне сенімді және жақсы көрсеткіштерден үмітті екенін көрсетіп отыр және нәтижеге, жақсы нәтижеге қол жеткізетінін көрсетіп отыр. Осымен мен Нұрайзатқа, Ақберханға, Питерге көп рахмет айтамын. Көп ақпарат берілді және аргументтеріңізде өте дәйекті екенін көрсетіп отыр. Жақсы, баршаңызға көп рахмет, сау болыңыздар. Альберге сөз беремін қайтадан. Доктор Ривки, қайырлы күн. Нұрайзат, Ақбер, Питер мырза, Ақбер мырза, сіздерге өте ақпаратты толымды болған мәлімдемелеріңізге көп рахмет. Мырзалар және қонақтар, сіздерге ұнады деп ойлаймын. Бұл пікірталастар, бұл баяндамалар, яғни өте жақсы баяндамаларын көрдім біздің спикерлердің. Сонымен қатар мен біздің семинардың мақсатына қол жеткіздік деп ойлаймын. Енді ислам капиталындағы біздің спикерлерге, МФЦ-ға, АХХ-ға көп рахмет айтқым келеді. Бүгін бізге көп уақыт бөлгендеріңіз үшін көп рахмет айтамын. Біз енді ұзақаттылықпен күтіп отырмыз. Тағы да қатысушыларымызды, спикерлер сіздерге көп рахмет. Баршаңызға сау болыңыздар дегім келеді.